айының соңы, күн жылынып көктем келе жатқандай еді. Бірақ бәрі бір түнде өзгерді. Аспаннан жаңбыр емес мұз жауғандай болды. Қызылорда облысы мұз патшалығына айналды десек те болады. Бірақ бұл ертек емес, бұл үрейлі апаттың басы еді. Мен Әбсадық Кәусар, біздің ауылдың мұз астында қалған 10 күндік тарихын айтып беремін. Мұздың салмағына шыдай алмаған алып ағаштар құлап, электр желілері қирай бастады. Бір сәтте бүкіл ауыл қараңғылыққа бөленді. Жарық өшті, артынша су мен жылу да тоқтатылды. 10 күн бұл жай ғана уақыт емес, бұл байланыссыз, жарықсыз өткен нақты сынақ болды. Мектептерде сабақ тоқтатылды, өйткені сыныптар мұзда еді, және жер көктайғақ болды. Біз өркениеттен бір жола қол үзгендей болдық. Біз неге дайын болмадық? Шындығына келсек, мұндай ауқымды мұзды жаңбыр біздің аумақта өте сирек құбылыс еді. Біріншіден, инженерлік инфрақұрылым бұндай төтенше жағдайға дайын емес еді. Электр желілердің тозуы мен ағаштардың дер кезінде бұталмауы бұндай апатты асқындырып жіберді. Екіншіден, халықты құлақтандыру жүйесі мен жедел әрекет ету жоспары дәл бұндай төтенше жағдайға дайын емес еді. Біз табиғаттың тосын мінезін жай ғана өтпелі жаңбыр деп ойладық. Енді осы төтенше жағдайдың нақты салдарын түсіну үшін ауыл электригінен сұхбат алдық. Себебі осы мамандар жарықтың қалай өшкенін, жарықтың қайта қалпына келтіргенін өз көздерімен көрді. Электр қуатын қалпына келтіру үшін неге ұзақ уақыт алды? Себебі осындай апаттық жағдайда болған талдар сынған қаншама электр энергиясының әуе желісіндегі сымдарының бәріне зиян келтірген, соларды тазарту жұмыстары, қаншама адам жетіспеушілік орын алғаны бар. Соған байланысты енді ұзақ уақытқа неғылды. Осындай жағдай болған кезде халық өзін қалай ұстау қажет? Мұндай жағдай болған кезде халық сабырлықпен, төзімділікпен болу керек. Осы төтенше жағдай инфрақұрылымға ғана емес, сондай-ақ білім беру жүйесіне де әсер етті. Сабақтың тоқтауы, сыныптың мұздауы, оқушылардың қауіпсіздігі мұғалімдер үшін нақты сынақ болды десек те болады. Енді осы төтенше жағдайда мектептің өмірі қалай өзгерді, соны білу үшін біз мұғалімнен сұхбат алдық. Өзіңізге белгілі, ақпан айының соңы, наурыз айының басында болған төтенше жағдай кезінде мектеп жұмысы қалай өзгерді? Мектеп жұмысына жалпы бұл төтенше жағдайдың тигізген әсері өте көп болды. Мектепте электр жарығы сөніп қалды, жылу жүйесі тоқтап қалды. Ол уақытта біз оқушыларды қашықтықтан оқытуға мәжбүр болдық. Ауа райы қолайсыз болды. Мектепке ал бір күннен кейін мүлдем әлеуметтік желіге біз қосыла алмадық. Барлық байланыс операторлары жұмысын тоқтатты. Біз өйткені электр жарығынсыз отырып қалдық. Ал дәл сол қашықтықтан оқыту да мүмкін болмай қалды. Ол біз сол уақыттарда амалсыз ешқандай шара жасай алмадық. Жалпы бұл төтенше жағдай көптеген қиындықтар туғызды. Біздің жергілікті жеріміздің бұндай жағдайға мүлдем дайын емес екені байқалды, айқын көрініс тапты. Бұл төтенше жағдай сізге және оқушыларға қандай сабақ берді? Бұл елімізде болған төтенше жағдай біріншіден бұл жақын жандарымыздың жанымызда болғанын бағалайтын уақытты көрсетті. Одан кейін ұялы телефонға телмірген бүгінгі болашақты ұрпақтарымызды жалпы содан біршама ажыратты деп ойлаймын. Ендігі сұрақ, біз неге дайын болуымыз қажет? Климаттың өзгеруі алдағы уақытта дәл осындай төтенше жағдайдың болатынын ескертеді. Біз амалымыз инфрақұрылымды жаңарту, электр желілерін мұзға төзімді етіп қаптау керек, немесе электр желілерін жер астымен өткізу мүмкіндігін қарастыруымыз қажет. Экологиялық мониторинг, жасанды интеллект арқылы ауа райының күрт өзгеруін алдын ала болжап, қауіпті аймақты ерте анықтап, оларды ескерту. Соңғысы автономды жүйелер. Әрбір әлеуметтік нысан, мектеп, ауруханаларда қуатты генераторлар мен баламалы энергия көздерінің болуы. Дайын болу бұл қорқу емес, бұл жауапкершілік. Табиғат бізге сабақ берді. Ендігі кезек бізде.
абай болайық, салғырттыққа салынбайық. Тек бірлескен әрекет қана алдағы уақыттағы төтенше жағдайдан сақтай алады. Мен Абсадық Кәусар, мен қауіпсіз болашақ үшін тігуге шақырамын. Біз біргеміз. Ата бабам қалдырған аманатты, елімде жерімде жаңа таң атты.